Армысыздар агайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Біз бүгінгі хабарымызды елордамыздың 25 жылдығына арнағалы отырмыз. Хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Мақсат Жақау, белгілі саясаттанушы, сондай-ақ біздің хабарымызға Қазақстан Республикасы Мәдениет және Спорт Министрлігінің Мәдениет комитеті басқармасының басшысы Ғани Мұратов мырза да қатысып отыр. Сонымен бірге біздің хабарымызға тарих ғылымдарының докторы профессор Қадыр Ахметов ағамыз да қатысып өзінің пікірін білдіретін болады. Сонымен бірге біздің хабарымызға Ләззат Жанмолдаева, экономист, өзінің ой-пікірін жеткізетін болады. Сонымен бірге біздің хабарымызға Астана қаласы әкімдігі мәдениет басқармасының бөлім басшысы Ағерке Жұманбаева ханым да қатысып отыр. Қадірмен спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Сонымен мен ең алғашқы сұрақты Мақсат мырза өзіңізге арнайын деп отырмын. Жалпы енді осы 25 жылдың ішінде елордамыз арнайы бір бренд ретінде қалыптасты ма? Жалпы бізде енді Астана дегенде мысалға халықаралық деңгейде болсын, елшілік деңгейде болсын, ең алдымен не есімізге түседі? Жалпы осы Астананың бренді әлемдік аренада қалай қалыптасып жатыр? Осы сұрақты ең алдымен сізге қойып көрсем. Қайырлы күн. Ең алдымен сырт көз сыншы дейді ғой, халықаралық деңгейде шетелдік қонақтардың алдында әлемдік саяси сахнада жалпы Астана мен бірден Қазақстанды көз алдына елестетеді. Себебі Астана кезінде іргетас қалана бастағаннан бастап толығымен еліміздің бір ұлттық идеологиялық бір идеологиясы, яғни брендісіне айналып кетті. Яғни Астанамен пара-пар егіз ұғым бұл Қазақстан деген ұғыммен байланысты. Себебі президенттің өзі де бүгінгі кездесуінде айтқан сөзінде тәуелсіздік жылдарымен пара-пар келген Астанамыздың толыққанды мысалы ширек тарихи уақыты бұл белгілі бір қазақтың қазіргі қазақстандық ұлт қалыптасуындағы бірден бір іргетасын қалайтындай осы Астананың феномені жоғары деңгейде қалыптасқандығын көрсетеді. Бұл халықаралық деңгейде ең алдымен үлкен ауқымды іс-шараларының түскендігі кезінде ОБСЕ саммитінен бастап толыққанды мысалы дін басыларының жиынын қайта-қайта келуі, әлемдік саясаткерлердің басшыларының қайта-қайта келуі, үлкен саммиттердің форумдардың орын алуы Қазақстанның жалпы Астана арқылы мерей жоғары деңгейде паш етіліп, қазіргі жаңа толқындағы, жаңа көзқарастағы саясаткерлер мен жалпы Астананың белгілі бір қалалық даму тәжірибесі ретінде әлемдік практикаға енгізіліп отырғандығы жақында ғана мысалы Индонезия басшылығы Астаналарын ауыстыру мақсатында осы Астананың тәжірибесін жолға қолға алып отыр. Аламыз деген екен, иә. Иә, сондықтан Астананың орны қазіргі саяси сахнада өте жоғары көрсеткішпен көрсетіп отыр. Бұл ол әлемдік тарихқа да енген белгілі бір феномен ретінде қалыптастыруға болады. Себебі мидай далада белгілі бір Астананы қалыптастыру бұл өзінің бір саяси үлкен жігердің, саяси халықтың үлкен еркін жігерінің көрінісі ретінде табыс тапқан. Әрине бұл жерде Астананың үлкен іргетасының қалауына үлкен саясаткерлердің де үлкен үлесі болды. Оны қазіргі жағдайда президенттің өзі де атап өтіп отыр. Екіншіден әлемдік деңгейдегі түрлі саяси кикілжіңдерді, әртүрлі конфликтілерді шешуде де Астана бір ортақ алаң ретінде өзін көрсете білді. Сондықтан Евразияның кіндігінде орналасқан қаланың қазіргі деңгейі ертең өміршең ретінде саяси үлкен аренада өз орнын көрсете алатын үлкен қала ретінде орын тапты. Жақсы, енді Астананы ЮНЕСКО-ның шешімімен бейбітшілік қаласы деп жарияланғаны белгілі. Шынымен де осы соңғы 10-15 жылдың көлемінде де осы елордамызда түрлі әлемдегі болып жатқан оқиғаларға байланысты келіссөздер өткен алаңға айналғанын да білеміз. Мысалға осы Сириядағы оқиғалар кезінде соны реттеу барысының көп саммиттері осы біздің елордамызда өткендігі белгілі. Содан кейін кез келген Еуразиялық экономикалық одаққа байланысты болсын, Шанхай ынтымақтастық ұйымына байланысты болсын, басқа да ұйымдарға қатысты негізгі халықаралық іс-шаралардың көбі осы елордамызда өтеді. Сондықтан да бір жағынан нағыз бір келісім алаңына Астана айналып келеді деп айтуға толық негіз бар сияқты. Әрине, бұл жерде біз ашығын айтуымыз керек, 99 жыл ЮНЕСКО өзінің тізімінде Астананы бейбітшілік қала ретінде қалыптастырған. Бұған көптеген біздің тарихи мүмкіндіктеріміз, негіздеріміз де бар. Кезінде әл-Фарабидің өзі де қайырымды қала тұрғындарының көзқарастарының трактатында да айтып өтті ғой. Қаланың қандай болуы,
Мысалы, сол идеяның өзі осы Астананың қалыптасуына да мүмкіндік берді. Ойымыздағы кезінде бабаларымыз айтқан аңсаған қаланың bir fenomen o Astana'nın dengeyinde көрініс тапты. Мысалы, Азияданың кезінде өткізуіне жеңіп алудың өзі үлкен мүмкіндіктер берді. Мысалы, саммиттердің өткізуіне де президент кешегі жағдай Шанхай ынтымақтастық ұйымының Астанада саммит өткізу деген үлкен шараны қолға алып отыр. Әрине, бұл бірнеше әлемнің тең жартысы державалар құрамындағы ұйымның саммитін өткізуде үлкен жауапкершілік. Сондықтан Астана осындай үлкен халықаралық жауапкершілікті өзіне көп алып жүр. Және оны Орталық Азияда геосаяси тұрғыда үлкен дұрыс құрал ретінде пайдаланып жүр. Себебі қазір геосаяси ахуалдың тыныштығы, қауіпсіздігі осы Астананың алаңында қалыптасу керек. Мысалы, Астананың өзі 2017 жылдан бер қауіпсіз қала ретінде республикада бірден бір мемлекет қала болып есептелген. Яғни бұл Астананың қауіпсіздігі еліміздің қауіпсіздігі, аймақтың қауіпсіздігі ретінде түсініп қалыптасу керек та. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Онда қазір мен келесі сұрақты Астана қаласы әкімдігі мәдениет басқармасының бөлім басшысы Ақерке Жұманбаева ханымға қояйын деп отырмын. Енді қазір осы Астанамыздың 25 жылдық мерейтойына байланысты елордамызда қандай шаралар өтпек? Қазір көрермендерге сол туралы бір қысқаша мәлімет бере кетсеңіз. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме баршаларыңызды Астана қаласының 25 жылдық мерекесімен құттықтаймын. Астана қаласының әкімдігімен 100-ден астам іс шара жоспарланған болған. Осы 100-ден астам іс шараның 90-ы яғни тегін кіруі. Жалпы бүгін міне біз іскерлік форматтағы форумды аштық. Сонымен қатар бізде мәдениет іс-шаралары да жоспарланған, спорт шаралары да жоспарланған, балаларға арналған іс-шаралар жоспарланған және отбасылық демалысқа байланысты да іс-шаралар жоспарланған. Міне бүгін экспо-алаңында Гүл Астана фестивалі де шымылдығын ашты. Яғни жанұяларыңызбен барып 2 күн сол жерде фото көрмелер, фото аймақтар, мастер-класстарға қатыса аласыздар. Ол жерде балаларға арналған өте күшті белсенділіктер болады. Сонымен қатар ертең, яғни 6 шілде ең үлкен локацияларда, ол Қазақ елі локациясында және экспо алаңында екі ашық аспан астында концерттер ұйымдастырылады. Қазақстанның эстрада жұлдыздарының қатысуымен және осы Астана қаласының мәдениет басқармасына қарасты 12 мекеменің әртістерімен осы концерттерді ұйымдастырдық. Тек қана енді осы 12 локациямен және шет тұрғын үй алаптарында да думанды Астана концерттері өтеді. Мысалы, Мичурина, пригородный алаптарында осы концерттер ұйымдастырылған. Және біз тек қана 6 шілдемен мерекелеуді қойып қоймаймыз. 7 шілдеде де бізде экспо-алаңында кітап фейс фестивалі жалғасын табады. Яғни кітап оқуды жаңағы насихаттау мақсатында біз жасап жатырмыз бұл іс-шараларды. Және 8-9 шілде күндері Орталық саябақта Мереке стрит және өте көп фестивальдер өтетін болады. Баршаларыңызды күтеміз. Жақсы, көп-көп рахмет ақпаратыңызға. Онда мен келесі сұрағымды Қазақстан Республикасы Мәдениет және Спорт Министрлігінің Мәдениет комитетінің басқармасының басшысы Ғани Мұратовқа арнайын деп отырмын. Ғани Мұрза, енді жаңа қалалық әкімшілік осы қаланың деңгейінде өтетін шаралар туралы айтып өтті. Енді осы мереке барысында қандай халықаралық бір іс-шаралар ұйымдастырылуы мүмкін және олар туралы ақпарат болса бөліссеңіз. Ғани Мырза, тыңдап отырмыз сізді. Құрметті көрермендер, құрметті саламатсыздар ма? Иә, айта беріңіз. Иә, мәдениет және спорт министрлігі тарапынан ұйымдастырылған іс-шаралар легінде баршылық. Жалпы елорда күнін бүкіл Қазақстан болып барлық өңірлерде аталып өтілуде. Бұл іс-шаралар маусым айының соңынан басталды. Себебі арнайы үкіметтің іс-шара жоспары қабылданған. Сол іс-шара жоспары 80-ден астам тармақтан тұрады. Соның ең бір жаңалық ретінде айтып өтетінім, ол 16 маусым күні басталған, елорда күніне арнайы арналған Апиралия халықаралық фестивалі басталған болатын. Бүгін таңда ол жалғасын табуда. Мәселен, бүгін ертең, яғни 5-6 шілде күндері Астана опера театрында Аида операсының қойылымы болады. Бұның неге ерекшелігі қандай? 11 мемлекеттен келген әртістердің қатысуымен болады. Яғни Болгария, Италия, Қазақстанның әртістері бар.
Моңғолия әртістері бар. Бұдан бөлек 7-ші шілде күні гала опера болады Астана опера театрында. Бұл концертке ШОС мемлекеттерінің ең танымал опера әншілері келіп қатысады. Ал 9-ші шілде күні дәл Астана опера театрында Опералия халықаралық фестивалі аясында Виртуозы Москвы оркестрінің басты солистінің концерті өтеді. Ары қарай 12-ші, 13-ші шілде күндері Астана опера театрында Турандот операсының қойылымы болады. Бұл операда басты рөлдерде Оңтүстік Кореяның танымал опера солисті Су Чжун Ан өнер көрсететін болады. Әлбетте бұл операға біздің оркестр, біздің солистер, біздің хор қатысатын болады. Ары қарай 14-ші шілде күні Астана опера театрында хор музыкасының кеші болады. Ал 16-ші шілде күні Опералия халықаралық фестивалі өзінің мәресіне жетіп, тұңғыш рет Қазақстанда өнер музыка саласының негізін қалаушы Ахмет Жұбановтың және оның қызы Ғайза Жұбанованың Құрманғазы операсынан сюитаның премьерасы болады. Соған барлықтарыңызды шақырамын. Жақсы. Осылай. Енді спорттық шаралар туралы да мәлімет болса, бөлісіңізге болады. Әрине, балықтарыңыз белгілі, қала тұрғындары біледі, және де қонақтары да жақында ғана Астана қаласында дзюдодан үлкен бір сайыс өтті. Соның жалғасы ретінде де қазір бізде шахматтан да сайыстар өтті, бокстан да сайыстар өтті. Солардың легін бәйге жарыстарда жалғастыруда. Ақпаратыңызға, қазір онда біз осы бүгін елордамызда Астананың 25 жылдығына орай бауырлас қалалардың форумы өтіп жатқандығы белгілі. Осы форумға мемлекетіміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев та қатысып, өзінің осы елордамызды дамытуға байланысты біраз ой тұжырымдармен, пікірлермен бөлісті. Қазір біз осы жиында сөйлеген президенттің сөзінен бір үзінді тыңдап алайық. Содан кейін ары қарай пікір таласымызды жалғастыратын боламыз. Астана болашағы зор қала. Осы орайда біз жасыл қала идеясын жүзеге асыруға айрықша мән береміз. Елордамыз ең алдымен тұрғындарға ыңғайлы қала болуы керек. Астана аймақтағы ірі қаржы орталығы. Әлемнің 75 елінің 2000-нан аса компаниясы бизнес жүргізу үшін Астана халықаралық қаржы орталығын таңдады. Бүгінде қаржы орталығы елімізге 8 миллиард доллар инвестиция тартты. Бұл жақсы көрсеткіш. Әлемдік саясатшылар Астананы бейбітшілік алаңы дейді. Ұстанымы бөлек, мүдделері кереғар елдер осында бітімге келді. Келешекте де Астана біздің геосаяси аймақтағы маңызды орталық ретінде дами бермек. Мен бұған кәміл сенемін. Қазір бізбен тікелей байланыста белгілі экономист Ләззат Жанмолдаева ханым. Қазір өкінішке қарай техникалық себептерге байланыс әлі орнатылмай жатыр екен. Онда мен келесі сұрағымызды тарих ғылымдарының докторы Қадыр Ахметов ағамызға қойын деп отырмын. Қадыр аға, енді сіз осы ғылым саласының өкілі ретінде елордамызды осы соңғы 10-15 жылдың ішінде бір ғылым орталығы ретінде қалыптасты ма? Осыған байланысты өзіңіздің ғалым ретінде пікіріңізді жеткізсеңіз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін Астанамыздың 25 жылдық мерекесінің алдында сіздердің алдарыңызда осы біздің Астанада қалыптасқан жоғарғы мектеп ғылым саласының даму туралы қысқаша баяндасақ. Енді өздеріңіз білесіздер, Астана болғаннан кейін бұл жерде жоғарғы оқу орны, жоғары мектеп болу керек. Әрине. Оның жанында ғылыми мектептер қалыптасу керек. Но кезінде, Целиноград кезінде онда 4 жоғарғы оқу орны бар. Енді 1996 жылы мамыр айында президенттің жарлығымен Евразия университеті құрылды Гумилев атындағы. Міне сол университет құрылғаннан кейін осы Астанадағы ғылыми, мәдени оқу орнына айналды. Бұл жерде ғылым докторлары шақырылып, алғашқы ғылыми кеңестер, кандидаттық, докторлық ғылыми кеңестер құрылды. Академик, мысалы айтатын болсақ, академик Сейіт Қасқабасұлының басшылығымен филология саласында, әдебиеттану саласында құрылды докторлық диссерталық кеңес. Экономика саласында, техника саласында.
Ya sonda birken ғылми кеңестер құрылды. Я сонымен бірге бұл жерде аспирантура, докторантура ашылды. Я жалпы осы 25 жылдың ішінде Астана я жоғарғы мектептің орталығына, ғылымның орталығына айнала бастады. Мынау аграрлық техникалық университет, медицина университеті барлығы қазір өте жоғары білімді маман дайындайтын республикалық, халықаралық дәрежедегі білім беретін жоғарғы оқу орнына айналды. Қазір енді бакалавриат, магистратура, сосын PhD докторантура осы барлығы сол кезде алғашқы кезде ол бірте-бірте осы ғасырдың қазір кезеңде 15-10 жылдардан бастап міне осылай біз алға басуға бүкіл дүниежүзілік кәдімгі ғылым білім жүйесіне қосыла бастады. Болон процесіне кіргеннен кейін енді айта беретін болсақ әңгіме көп. Алғашқы кездерде өте қиын жағдай болды. Экономикалық жағдайдың қиынына қарамастан Астананы көшіру бұл үлкен тарихи үлкен уақиға құбылыс болды. Я соған қарамастан бұл Астана осы Ақмолаға кеп орнағаннан кейін бүкіл елдің бүкіл республиканың локомотивіне айналды. Қала өсті. Бүгін Қасым Жомарт Кемелұлы бүгінгі форумда айтты ғой. Қаланың аумағы 3 есе, халқы 4 есе өсті деп. Сонда да солай. Мысалы, білім саласын айтатын болсақ, кезінде Целиноград кезінде 31 ғана мектеп болатын. Қазір оның көлемі 100-ге жақындады. Оның ішінде жеке меншік мектептер бар. Ол мынауағы Назарбаев интеллектуалды мектебі бар. Жаңа университеттер құрылды. Назарбаев университеті, халықаралық Астана университеті, тағы да басқа жоғарғы оқу орындары. Қазір мен оннан аса жоғарғы оқу орны осы жерде жоғарғы білімді мамандарды дайындап, жалпы тек қана Астана емес, бүкіл республикамызға басқа жерлерге де үлкен мамандар дайындап, сол жоғарғы білімді, ғылымды дамытуға өздерінің үлестерін қосып отыр. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Енді қазір біздің хабарымызға экономист Ләззат Жамғұлдаева ханым қосылып отыр екен. Біз Ләззат ханым өзіңізге жалпы елордамыздың осы экономикамыздың, еліміздің экономикасының дамуына қосып жатқан үлесі жөнінде сұрағымыз келіп отыр. Жалпы енді Астана болғалы бері бұл өңірде де мысалға құрылыс саласының дамығаны белгілі. Басқа да экономиканың өзекті салалары бір жаңаша қарқынмен дамуға көшті. Осы экономикалық өсім мәселелеріне байланысты сіздің пікіріңізді тыңдасақ. Иә, баршаңызға қайырлы күн. Бұл жалпы экономикалық форумның бізге саяси, ақпараттық және геосаяси жағдайда бізге берері өте көп. Өткен себебі осы жаңағы форумның айналасында көп деген елдер біздің елімізге келіп жаңағы өздерінің жаңалықтарымен бөліседі. Әрі жаңағыдай кейбір келіспеушілік болған жағдайда осы жерде шешімін тауып жатады. Оның үстінен жаңағы мына инвестициялық дейміз ғой. Көптеген мемлекеттерге осы біздің елге инвестиция құюына, елдің, жердің жағдайын көріп, халқымен танысуына бұл да бір үлкен мүмкіншілік. Әрине, сырттан келетін инвестицияда ол экономикалық өсімге өзіндік қосатын үлесінің біз жоғары екенін қай кезде де білеміз. Ол жағы білім саласы болсын, қаланың көркеюіне, экономикамызда, өндіріс саласында оның атқаратын рөлі көп. Инвестицияның еліміздің ішіндегі осы жағы дамуына үлкен-үлкен алып ғимараттардың жағы кәсіпорындардың салынуына өзінің бір елеулі үлесін қосып жатыр дейміз. Әрине, бірақ дегенмен де кәсіпорындар біздің елдің ішкі экономикасының жағы өзіндік айналым көрсеткішіне жалпы біздің кәсіпкерлеріміз сыртқа шығарып өзінің өнімдерін шығаруына елеулі бір үлесін қосып жатқан шығар. Ал елдің ішіндегі экономикалық дамуға ол да өзіндік бір үлесін қосты дейміз. Бірақ дегенмен де оның жағы ішкі жағдайлар, ішкі саясы немесе басқа да бір жағы басқарушылық органдарға байланысты бір жағы өзіндік оның да тежеулері бар. Оны жоққа шығаруға болмайды. Жақсы, енді сол экономикалық мәселелерге байланысты елордамыздағы қазір алдағы уақытта айналысуға болатын қандай тағы да дамытатын салалар бар деп есептейсіз экономист ретінде? Біз әлі де болса осы Астананың экономикалық мүмкіндіктерін толыққанды пайдаландық па?
жок, ол әрине толыққан біз пайдаландық деп айта алмаймыз біріншіден. Біз қай кезде де сырт мемлекеттерге біз дамушы ел, шикізат шығарушана ел болып танып келе жатырмыз. Бізде ең бастысы өзіміздің еліміздегі бүкіл жаңағы толып жатқан байлықтардың барлығын тек қана шикізат түрінде арзан бағаға оларға сатып, қымбатынан олардан дайын өніммен қайтып өзімізге сатып алғаннан көрі, осы өнімдерді өзіміздің елімізде шығарып, оны дайын өнім қылып шығарған әрине көбірек біріншіден тиімдірек болар еді. Біріншіден ол жұмыс орны, екіншіден жаңағы экономиканың өсуіне, өрлеуіне, яғни сыртқа шығаратын өнімімізді біз жаңағы дайын өнім болып шығарғанда келетін пайдасы көп. Үшіншіден елімізде жаңағы өндірісті дамытамыз ғой. Қазіргі жағдайдағыдай мысалға экономикалық өсімге инфляцияның екеуінің деңгейі, инфляцияның соңын экономикалық өсім қуып жете алмай келе жатыр. Соның ең басты себебі осы экономикалық өсімнің төмендігі. Себеп ол бізде жағы өндірістің, кәсіпкерліктің, өзімізде өндіретін өнімдердің аздығынан. Мысалға Астанада қандай салаларды дамытқан тиімді деп ойлайсыз? Астанада ең бастысы қазір біз жағы осы елімізде жалпы Астана деп айтпай-ақ қояқшы, жалпы өзіміздің елімізде ең бірінші, ең болмаса өзімізді азық-түлікпен қамтамасыз ету, өзімізде өндірілетін жерде ауыл шаруашылығын дамыту дейміз. Сосын кәсіпкерлікте осы елдің маңайындағы жаңағы шығарылып жатқан алтын бар, мынау Қарағандыдағы көп біздің жер асты қойнауы байлықтары бар. Соларды шетелдік жаңағы инвесторлар арқылы біз жер бетіне шығарып, оның белгілі бір дәрежесі ғана біздің елімізге табыс болып кіретті, қалғаны сол өндіруші елдің үлесіне кетеді ғой. Соларды көбірек өзіміздің еліміздің кәсіпкерлеріне беріп, өзіміздің кәсіпті дамытуға сондай үлес қосылса деген. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Жақсы, онда келесі сұрақты Мақсат мырза өзіңізге қояйын. Жалпы осы экономикалық мәселелерге байланысты өзіңіздің айтар пікіріңіз болса, жалпы елордамыздағы осы тағы да әлде дамытатын қандай тұстарымыз бар деген сұраққа жауап беріп көрсеңіз. Астана мегаполисінің агломерациялық дамуы егер шерек тарихи тәжірибесіне ескеретін болсақ, біріншіден мысалы 5 жыл бұрын Астана 930-950 мыңдай халық болса, қазірдің өзінде 1,354,435 адам бар. Бұл жерде біріншіден демографиялық өсім мен экономикалық даму көрсеткіш қатар жүреді. Егер де демографиялық өсім сапалық деңгейде, сандық деңгейден сапалық деңгейге ауысатын болса, сол аймақтың экономикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Бұл енді теориялық деңгейде, практикалық деңгейде жүзеге асқан тәжірибе. Ал енді Астананың тәжірибесіне айтатын болсақ, әрине Астананың қазіргі бір орталық ерекшелігі ретінде, мемлекет басқару орталық ерекшелігі ретінде, бұның қазіргі постиндустриалдық революция кезеңінде қызмет көрсету саласы жөнінен Астана алдын қатарға шығу керек. Яғни қызмет көрсету дегеніміз не? Қазіргі сандық цифрлық кезең негізінде қазір еліміз потенциал өте жоғары. Президент оны кешегі Шанхай ынтымақтастық ұйымында да ұсыныс ретінде айтты. Орталық Азия, жалпы Шанхай ынтымақтастық аймағында біз сандық жағынан, электронды үкімет жағынан мысалы алдыға жылжып кеткен көрсеткішпен танылып отырмыз. Біріккен ұлттар ұйымының көрсеткіші бойынша 28-ші орында, яғни Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіретін мүшелердің ішінде бұндай сан көрсеткіш көрсеткен мемлекет жоқ Қазақстан сияқты. Сондықтан қазір деңгейде қызмет көрсету сапа саласы жағынан сапалы деңгейге жетуімізге мүмкіндік бар. Инновациялық сандық әртүрлі қазіргі уақыттың ақпараттық саясаттың сандық цифровизацияның негізінде Астана ерекшеленіп қалу мүмкіндік бар. Оны керек десеңіз сандық форумды өткізейік деген кешегі ұсыныстарында президент мысалы осының барлығы Астананың деңгейдегі потенциалын көрсетіп отыр. Екіншіден көлік логистикалық бағыт қазір мысалы Бельгияда Брюссель дәл осындай деңгейде орталықта орналасқан Астана үлкен мүмкіндікке ие болып отырса, дәл осындай елікте Астана да мүмкіндікке ие. Яғни 9 жолдың торабында көлік логистикалық бағытта ештеңе өндірмесе де, бірақ осы керуен сарайлар қалыптастыру, яғни бұрын сөзбен айтсақ, мүмкіндігі көп. Яғни Астана үлкен потенциалы дамып келе жатқан мегаполис ретінде позитивті көзқараспен айтуға болады. Сондықтан сөзсіз бұл жерде әрине ең алдымен тағы да айтқымыз керек, Астана қазір өзінің орталығына сапалы кадрларды жинақтаушы аймақ ретінде қалыптасып отыр. Кезінде Алматыда дәл осындай болған. Қазір Астана дәл осы ғылыми орта, мәдени орта, инновациялық, технологиялық, кәсіби ортаның ретінде қазір Астана алдын қатарға шығып отыр. Бұның барлығын біз кешегі 10,2% экономикалық даму көрсеткішімен басқа мегаполистермен салыстырғанда бірінші орында тұрған Астананың деңгейінен көруге болады. Сондықтан сөзсіз бұл жерде
Астана даму көрсөткүчү боюнча да алдыңкы катарда жакшы тажрыйба көрсөткүп жаткан кала. Жакшы. Онда азыр жаңы мен айткан баурлас калалардын форумунда президенттин сөйлөгөн сөзүнөн тагы бир үзүндү тыңдап алайык, содан кийин ары карай пикир таласыбызды жалгастырабыз. Әлемнің жылдам дамып келе жатқан астаналарының қатарына кіретін елордамыз басқа қалалардың дамуына үлгі болады. Өткен ширек ғасырда еліміздің бас қаласының аумағы 3 есе ұлғайып, халқының саны 4 есе өсті. Сарапшылардың болжамы бойынша елорда тұрғындарының саны 2030 жылға қарай 2 миллионға жетеді. Ел астанасы мәртебесіне ие болған сәттен бері қаланың экономикалық әлеуеті 100 еседен астам артты. Қазір қала экономикасы елдегі жалпы ішкі өнімнің 10%-дан астамын құрайды. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мен келесі сұрақтарымды тарих ғылымдарының докторы профессор Қадыр Ахметов ағамызға қояйын деп отырмын. Қадыр аға, енді осы тағы да бір жаңа сала, жаңа сарапшыларымыз да жақсы атап өтті. Бұл осы Астанамызда жаңа салаларды ғылымға қатысты болсын, жалпы экономикаға қатысты болсын, жаңа салаларды дамытуға ерекше назар аудару керектігі жиі айтылып жүр. Соның ішінде Астананы IT хабқа айналдыру деген мәселе де жиі айтылады. Шынымен де қазір енді бүкіл әлемде, әсіресе осы озық өркениетті елдерде осы цифрландыру саласы, IT саласын дамыту мәселесі ерекше қолға алынып жатыр. Осы бағытта елордамызда атқарылып жатқан қандай жұмыстар бар? Оқу орындары осы процеске дайын ба? Ол дұрыс. Біз қазіргі күні Астананың, жалпы Қазақстанның мына цифрлық технологияны игерудегі жоғары көрсеткішке жеткенін көріп отырмыз. Қазір мысалы шетелден келгендер, басқа елдерден келгендер бізде үйде отырып, барлық жұмысты үйде атқарып, сол өзінің қолындағы смартфонмен соған таңғалып отыр. Оның бары жай емес. Оның барлығы үлкен еңбектің, үлкен мамандардың осы жерде қалыптасуын, дайындаудың нәтижесінде болып отыр. Мысалы, Евразия ұлттық университетінде IT технологияны дамытуға, соның бірге жеке өзі осы мынау экспоның территориясында IT университеті құрылды. Көрдіңіздер ме? Бұл өте сұранысқа ие. Осы ретте IT технологияны, цифрлық технологияны дамытпай, қазіргі экономиканы қарыштап дамыту мүмкін емес екенін көрді. Сонымен бірге биотехнология. Мысалы, Назарбаев университетінде биотехнология саласында үлкен іс-шаралар жасалып жатыр. Кезінде алғашқы рет биотехнологиялық лаборатория мынау Сейфуллин атындағы агротехникалық университетте құрылған болатын. Баяғы кеңес заманда. Енді қазір кезеңде ол үлкен жақсы қарыштап дамып, біз өзіміз тәуелсіздік алғаннан кейін бұл салаға да үлкен көңіл бөлініп келе жатыр. Сол себепті қазір енді мысалы медицина саласында. Дұрыс айтасыз, медициналық кластер дегенде осы Астанада жақсы дамып жатыр. Мысалға ұлттық орталықтар көп ашылды. Дұрыс айтасыз, Қасым Жомарт Кемелұлы осыны басып айтты. Бізде медицина кластер құрылды деп. Шынында да осы жерде бүкіл дүниежүзілік деңгейдегі үлкен операциялар, оталар жасалады. Мына кардиохирургия, нейрохирургия, сонымен бірге осы Астанада медицина былай адамдарға көмек көрсету, ол жағынан бұл үлкен табысқа жетіп отыр. Бүкіл республиканың әр жерінен осы жерге келіп ем дом қабылдап, үлкен сондай бір шипаға өздерінің нелеріне, дертіне шипа тауып жатқандар бар. Осы ретте осы мысалы мынау біздің медициналық университетте шетелден келіп білім алып жатқандар бар. Оның барлығы білімнің сапасы екендігін көрсетті. Жалпы медицина саласы да осы ғылымның саласы ретінде медицина ғылымы да дамып келе жатыр. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Енді келесі сұрағымды Мақсат мырза өзіңізге бағыттайын. Жалпы Астанада мына халықаралық қаржы орталығы да қазір жемісті жұмыс істей бастады. Мына әсіресе соңғы кездердегі мына әлемдегі болып жатқан геосаяси оқиғаларға байланысты біздің Астана қаржы орталығының белсенділігі де арта бастағанын қазір сарапшылар айтып жатыр. Осы бағытта қандай мүмкіндіктерді біз толыққанды пайдалануымыз керек және қандай мүмкіндіктерді алдағы уақытта әлде болса жүзеге асырудың тетіктерін іске қосуымыз керек. Астананың обасынан географиялық орналасуы жағынан өте геосаяси тұрғыдан дұрыс шешім болған. Сол геосаяси шешімнің арқасында қазір Астана геоэкономикалық мүмкіндіктерге ие болып отыр. Астана халықаралық мысалы айтып отқан орталығымыздың өзі бұл қазіргі жағдайда әлемдік деңгейде ұсыныс ретінде президент кешегі Шанхай ынтымақтастық ұйымында арнайы инвестициялық қорды осы Астана халықаралық қорының деңгейінде ашайық деген ұсыныс жасады. Яғни
қазіргі мысалы Сингапур болсын, Гонконг болсын, әлемдік мысалы Азиялық қаржы орталықтары ретіндегі көрініс тапқан агломерациялар қазіргі Астананың сондай деңгейге жеткенін көрсетеді. Я Астананың қаржы орталығы жаңа айтып отырмыз ғой. Қосымша әртүрлі бағытта қаржы көздерін, инвестициялық қорларының көздерін тартуына сүйкімділігін көрсетіп отырған қала. Яғни бұл халықаралық деңгейде ұсын суретінде айтуы бұл ертеңгі жүзеге асу деген сөз. Яғни бұның барлығы жеті рет өлшеп бір рет кесілген саяси шешімдер президенттің аузынан шығып отқандықтан Үндістан бар, Қытай бар, Ресей бар, Иран бар. Алт мемлекеттердің ішінен инвестициялық қорды егер ашатын болса Астаналық халықаралық қаржы қор орталығында. Яғни бұл дегеніміз үлкен қаржы толқыны Қазақстанға жақындайды деген сөз. Қаржы айналымы күшейеді деген сөз. Қаржы орталықтары қалыптасады деген сөз. Сөзсіз бұл жерде үлкен мүмкіндіктер елдің дамуына, аймақтық деңгейде дамуына мүмкіндік алады. Сондықтан геосаяси шешім, геоэкономикалық мүмкіндіктер беріп отырған деген сөз осыдан шығып отыр. Яғни біздің қазіргі потенциалымыз әртүрлі инновациялық бастамалардың іс жүзінде жүзеге асуы қазіргі көршілерімізге де әлемдік деңгейде міне мақтанатын деңгейге жеткендің көрінісі. Яғни 25 жылдық еңбек, есіл еңбек, мемлекеттік саясаттың мүмкіндігі осы Астананың кәдімгі мақтанып тұр көрсететін тәжірибе ретінде қазір айтып отыруда ауыз толтырып айтатын деңгейге жеттік. Сондықтан қаржы орталығы қалыптасып жатса, сөзсіз бұл жерде жаңа сапалық деңгейде мамандық қызмет көрсету деңгейі де жоғарылайды. Яғни біз әлемдік деңгейде тек қана қазақ тілі, орыс емес, ағылшын тілінің қосылуы, басқа тілдердің қосылуы біз мәдени Астананың, жалпы ғылыми Астананың әлемдік Астанаға деңгейін жеткізуге мүмкіндік алады. Жақсы, онда қадірмен спикерлер біздің хабарымызға қатысып, бүгінгі тақырыбымызға байланысты өз ой-пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірмен ағайын, біздің эфиріміз аяқталды. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.